Түркістан қаласында 2022 жылдың 1 қаңтарына дейін бос жер телімдерін қоса алғанда 40527 абонент үшін табиғи газ қолжетімді болады. Оның 40000-ға жуығы жеке тұрғын үй, 106-сы әлеуметтік нысан, 484-і кәсіпкерлік нысан, ал 44-і көпқабатты үй. Түркістан қаласының әкімі қараша айының соңына дейін бірқатар нысандарды жылу жүйесіне қосуды жоспарлапты. 5 үйді бүгін кешке дейін толық аяқтаймыз. 1 үйді 10-ны аяқтаймыз біз. Қалған 4 үйді ай соңына дейін болып отыр. Күнделікті жаңа өзіңіздің берген тапсырмаңызға сәйкес бұл жұмыстарды күнделікті біз жүргіземіз. Ай соңына дейін толық аяқталады. Өңір басшысы аппарат отырысында Түркістан облыстық құрылыс басқармасының басшысы мен Түркістан облысының энергетика және тұрғын үй-коммуналдық шаруашылық басқармасы басшысының есебін тыңдады. Өмірзақ Шөкеев тұрғын үйлерді дер кезінде жылуға қоспаған жауапты басшыларды қатаң сынға алып, жұмысты жандандыруды, үйлерді толық жылуға қосуды жүктеді. 5 емес 10 үйді қосу керек тез арада. Қандай адамсыңдар сен? Неужели сендер түсінбейсіңдер, ә? Сонда өздерің келіп тиетін. Мен айқайламасам вообще істемейсіңдер. Қыс болды. Бір күн тұрш сен жылусыз квартирада. Не боласың сен? Бала шағасы бар. Мәселені жедел шешуді тапсырған облыс әкімі жылу мәселесі тұрақты түрде күн тәртібінде қойылып, әрбір мердігер мен жауапты басқарманың жұмысы қатаң бақылауда болатынын жеткізді. Сонымен бірге тұрғын үйлердегі газ қауіпсіздігін сақтау мақсатында тексеру және түсіндіру жұмыстары жүргізілетін болды. Нұрлан Пайызов, Мәди Жаппарханов, Нар Ньюс.